Ұлытау облысының орталығы Жезқазғанға жан жақтан келген мамандар үшін бастапқыда кемі 1000 пәтер қажет. Осыған байланысты қазір шаһарда бірнеше тұрғын үй құрылысы басталып кетті. Жеке облыс болып құрылғанша мұнда жаңа үйлер салу тым баяу болған еді. Ал биыл баспана кезегінде тұрған 90 отбасы қоныс тойын тойлайды. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы сол өңірден. Алдында қойған маркер бар ғой, соған келіңізші. Белгілер маркер. Соны 10-15 сантиметр ішке Жезқазғанда қазір пәтер кезегінде 2700-ге жуық отбасы тұр. Қала облыс орталығы болып қайта құрылғалы баспанаға сұраныс артқан. Баға негізсіз шарықтамасы үшін жаңа үйлердің көптеп салынуы маңызды. Алайда құрылысшылардың бас ауыртар басты мәселесі қажетті мамандардың жетіспеуі. Шақыртылады мамандықтар. В данный момент енді ИТР-ский состав дейді ғой, инженерно-технический работниктар көбісі ИТР-ға шақыртылады сырттан. Қарағанды, Қызылорда, Шымкент. Бұл жақта местный жұмысқа алып жатырмыз. Кейбірлері жас мамандар үйретіп жатырмыз. Соңғы 2 жылда қалада үй кезегіндегілерге 340 пәтер ғана тапсырылған. Бұл басқа өңірлермен салыстырғанда тым аз. Биыл қалада 90 пәтер беріледі. Оның 60-ы жалдамалы, қалғаны банктер арқылы сатылады. Тағы да көп қабатты 4 үй салу жоспарда бар. Экономикасы бір өндіріске тәуелді өңірді түлету үшін түрлі сала мамандарын тартудың маңызы зор. Ал оларға бірінші кезекте баспана керек. Басқасын айтпағанда мемлекеттік қызметкерлер үшін бастапқы сан бойынша 1000-дай пәтер керек. Олар үшін биыл 11 үйдің құрылысы басталады. Жалпы 11 үйдің несі 970 пәтер. Біздің жоспар есеп бойынша жетеді деген ой бар. Әлде де біз басқа бағдарламамен әлде қарастырамыз жыл сайын. Басқа қалалармен салыстырғанда, әлде облыстармен салыстырғанда әлі біз баяу басып келатырмыз. Енді мен ойлаймын, енді Алла қаласа болашақта сол қалпына келтіреміз деп. Облысқа қарасты аудандар мен қалаларда тұрғын үй құрылысы қарқын алуы тиіс. Мысалға Ұлытауда қазір 2 үй салынып жатыр. Тағы 42 пәтерлі үйдің құрылысы жоспарда. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ұлытау облысынан.